Астанада екі айдың ішінде ашық жатқан құдыққа 15 адам түсіп кеткен. Олардың біреуі адам өлімімен аяқталды. Өзекті түйткілге байланысты бүгін мәжіліс депутаты Сергей Симонов премьер-министрге сауал хат жолдады. После чего правительством 2000 жылдардың басында кәріз құдықтарының қақпақтары, телекоммуникациялық сымдар, су құбырлары жаппай ұрланатын. Сол кезде үкіметтегілер түрлі түсті және қара металдарды өткізудің заң жүзінде реттей алатын шаралар қабылдаған болатын. Нәтижесінде ондай жағдайлар бірен-саран ғана орын алды. Алайда 20 жыл өтісімен мұндай ұрлық-қарлықтар қайта жасала бастады. Арты қайғылы жағдай құласып жатыр. Халық қалаулысы металл қабылдау және өткізу орындарының қызметі реттелмегенін баса айтты. Мәселені зерттеу барысында Астанадағы темір-терсе қабылдау бекеттерінің бір қатарына бардық. Соңғы жайттарға байланысты болса керек, металл қабылдау орындарының мамандары біраз үрейлі екен сездіріп қойды. Тіпті жасырын камерамен түсіргеннің өзінде де біздің әріптесімізді тәртіп сақшысы ма деп ойлады. Салам алейкум. Қалай жүрді? Люки принимай. Нет, жоқ. Пару крышек там. Жоқ, жоқ. Куда жатқан сынық-сынық? Да, он да қалды, он да. А? Жоқ, жоқ. А не знаешь, где принимают? Білмейді. Оперсын ба? Не? Оперсын ба? Жоқ. Үш жерде тұрамын ғой, жақын жерде. Немен жүрсің? Машинамен? Біржан Қалдыкөзовтің металл алып өткізумен айналысқанына бір жыл болыпты. Айтуынша күніне 200-500 келі металл қабылдайды. Алайда тек жарамсыз, күл-қоқысқа баратын темір-терсекті ғана сатып алатын жеткізді. Майда үйден шыққан темірді қабылдаймыз. Онда құдықтарды тіштен қабылдамаймыз. Ал Астана қаласы полиция департаментінің мамандары биылғы жылдың 2 айында шаһарда заңсыз істеп келген 80-нен астам металл қабылдау орнын әшкерелегенін айтады. Ал өткен 2 күнде жүргізілген рейд барысында тәртіп сақшылары келесідей заң бұзушылықтарды анықтаған. 19 осы ешқандай рұқсат қағазы жұмыс жасап жатқан және темір қоқыстарды қабылдайтын, темір тесектерді қабылдайтын орындар әшкереленіп, оған 19 адам сол иелеріне әкімшілік жаза қолданылды. Сонымен қатар 40 мың тоннадан астам заңсыз тапсырған темір тесек тәркіленіп, олар тиісті орынға жеткізілді. Тәркіленген 47 мың тонна темір-терсектің ішінде құдықтың шойын қақпақтары да, күл-қоқыс контейнерлері де бар. Осы ретте Астанадағы коммуналдық кәсіпорындар құдықтарға арнайы технология бойынша қорғаныс құралдарын орнатуда. Астана су арнасының цехында күніне дәл осындай 30 шақты темір тор жасалады. Бүгінде Байқоңыр ауданындағы 300-ге жуық құдыққа қорғаныс торлары орнатылыпты. На сегодняшний день Астанада қазір 65 мың құдық бар. Соның 34,5 мыңы Астана су арнасының меншігінде. Былтыр және биылғы жылдың 2 айын қосқанда мекемеге қарасты 1380 люк ұрланған, 40 миллион теңгеге залал келтірілді. Қазір біз көптеген елдердің тәжірибесін қолданып, темір торлар орнатудамыз. Мамандар металл іздеуш құралмен қардың астындағы құдықтарды анықтайды. Бұдан соң қорғаныс құралын орнатуда. Более 3000. Біз бастапқыда Ресейдің пластикалық торларын қарап көрдік, алайда тексергенде жыртылып қала берді. Ал бұл 10 миллиметрлік шойына жасалған торларды кронштеймен бері кетіп бекітеміз. Олар қақпақ ұрланып, қармен жабылған күйдеде оған құлаған адамды қайғылы жағдайдан қорғап қалады. Орнатылған бұл темір тор 150-160 келі салмаққа шыдас береді дейді мамандар. Я, бұл жабдықтың адамды өлім аузынан қорғап қалары сөзсіз. Десе де, дәл осы темір-терсектің де қолды болмайтынына кім кепіл? Салтанат Нысанбек, Жігер Бабаханов, Алматы телеарнасы, Астанадан.